маған Нұржан Бижанов дейтін бір комментатор мынандай сұрақ қойды. Ноғайлар ол кімдер деп. Ноғайлар жайында не айтасыз деп. Ноғайлар жайында мәліметтер мына ғаламторда көп, өте көп оқығанмын мен деген онымен танысуға болады. Сол мәліметтермен ноғайлардың жеке сайттары бар. Олар сол сайтта өздері жайында әңгімелерін айтады. Ноғайлар қазір мына Дағыстанда, Қырымда, Башқұртстанда, басқа да Кавказдың жаңағы республикаларында олар бар. Бөлек-бөлек ауыл болып тұрады, араласып тұрады. Ноғайлар мәселесінде тек қоспағым, мына естеліктен бір айтатын әңгімем бар. Біздер кішкентай бала болып жүргенде, ол кезде ондай әдет болатын, балдарды мына туыстарға апарып тастайтын. Мына жазғы каникулға шығамыз ғой, сонда балдар жиі ағаларға, інілерге, ямаса нағашыларға апарып тастайды, жаз бойына қалдырып кетеді сол жақта. Оны не үшін істейді? Мына жаңағы туыстар арасында жаңағы қарым-қатынас үзілмесін, бір-бірін ұмытпасын деп солай істейді. Ал жаңағы ар жақтағы туыстар өз балдарын мына жаққа қарай жібереді, өстіп жаңа балдармен жаңағы араласу, бір-біріне қонақ етіп жіберу сондай дәстүрі болған. Қазір бар жоғын білмеймін, ал бұрын солай болған. Енді жаздың бір күнінде өстіп жаңағы әке шешем бар, мен ағаммен жаңағы жолға шықтық. Мына Орынбор жақта Қуандық дейтін аудан бар, сол жақта нағашыларымыз тұрады. Бізді сол жаққа апармақшы әке шешем, сол жаққа қалдырып кетпекші. Қысқа жолмен баратынбыз ол мезгілдері. Шекара жоқ қой, сосын Қуандыққа былай тура жолмен барып жүретінбіз. Осы жолы мына Сөрелеск арқылы баратын болдық, ол жақта бір шаруамыз болып, сондықтан сол ұзын жолмен жүретін болдық дағы. Сөрелескіде жаңағы енді тоқтап, шаруамызды істеп, енді сол жақта мына Қуандық жаққа жүрмек болғанда қасымызға бір шал келеді, қазақ шалы. Алыста жүргенде қазақ бір-бірін таниды ғой. Сол шал келіп, амандасып, жөн сұрасып, әкемнен сұрамай ма? Қайдан келесіз, руыңыз кім деп. Сонда әкем айтып еді, байұлы боламыз, байұлының тазы боламыз деп. Сонда әлгі шалдың айтқаны есімде қалып қойып тұр. Сендер ноғай екенсіңдер деді. Сосын енді автобуста әкемнен сұрамайын ба? Әке, анау кісі бізге неге ноғай деді? Деп. Сонда әкем маған айтқан болатын, біздер бұрындары ноғай атанып жүрдік. Ноғай деген біздің алғашқы атауымыз деді. Сондықтан бізді ноғай деп атады. Бізге ноғай деп айтты деп сөзін солай түсіндірді. Сондықтан да жаңағы Нұржан Бижановтың айтатындығы қырғыздардан гөрі бізге ноғай жақын деп. Әрине жақын. Біз сол ноғайдың өзіміз былай қарағанда. Мына картаға қарасаңыз, ноғай мемлекеті құрылғанда сол ноғай мемлекетіне ішіне кіретін жаңағы рулар, оның ішінде башқұрттар да бар, маңғыттар да бар, байұлы, әлімұлы, жетіру барлықтарымыз ноғай атанып жүргенбіз. Бастапқы атауымыз сол болатын. Сосын барып мына ноғай ордасын біресе орыстар шапты, біресе қалмақтар шапты, қазақтар шапты, өстіп бір кездері мына жайықтан бекіністер қойып ноғайларды екі болып тастады. Мына батыс жағында қалған ноғайларды орыстар ұрынып, қалмақтар ұрынып, әйтеуір маза бермей, және де мына жаңағы індет 80% жұртты қырып тастады, сол жақтағы жұртты. 80% ойлап қараңыз, 80%. Сосын ол жақта енді тіршілікке шыдай алмай, ондағы жаңағы ноғайлар жан жаққа тарап кетті, Қырымға кетті, Кавказға кетті, мына Дағыстанда бар, Башқұртстанға кетті, өстіп ыдырап кетті.
Ал мына жайымтын батыш жагында калган ногайлар, ягъни мына биздер. Әрім ұлы, бай ұлы, жеті ұру, қазақ хандығына келіп тіркелдік. Ол кездері бізде Шыңғыс ханнан тұқым болмағасын, бізде деген билікті билер жүргізді. Кейбір кездері мырзалар жүргізді, ал бізде хан болған жоқ. Міне осы қосымша мәлімет жаңағы ноғайлар жайында қысқаша осындай мәліметін айтпақпын. Ал сау болыңдар.